Мал азығына сода қосып берудің мынадай 5 түрлі пайдасы бар. Видеоны бастамас бұрын лайк басып, арнаға жазылып қолдап қойыңыз. Бірінші, ас қорыту қышқылын бейтараптандырады. Шырышты ертіп, ас қорыту шырындарының тұтқырлығын төмендетеді. Және асқазан ішек жолдарының жиырылуына ықпал етеді. Малдың асқазанын қуаттандырып, жұмысын жақсартады. Жемге болған тәбетін ашып, қоректік заттардың толықтай қорытылуына көмектеседі. Екінші, мал азығының көпшілігінде лизин жетіспейді. Ал ас содасы лизинді толықтырады. Малдың ет алуына көмектеседі. Үшінші, әдетте жануарлардың рационына 0,5% ас содасын қосу жемнің денеге қабылдануын жақсартып, және тәулік бойы салмақ қосуды 9,5%-дан асырады. Сонымен қатар 100 кг жемнің шығынын 13,6%-ға азайтады. Төртінші, малдың ет сапасын жақсартады. Бесінші, ірі талшықты жемді ыдыратуға көмектеседі. Сонымен қатар макромолекулалық шикі талшықтың шығын молекулалық алкоголь молекулаларына айналдырады. Бұл дегеніңіз малдың асқазан ішек жолдарының ас қорыту және сіңіру қабілетіне пайдалы. Сода пайдалы екен деп артық сода қосып жүрмеңіздер. Артық қосылған соданың да өзіндік зияны болады. Сол себепті мал азығының 0,5% ғана сода болу керек. Соданың пайдасы туралы азда болса білдіңіздер деп ойлаймын. Видео пайдалы болса лайк басып, арнаға жазылып қолдап қоюды ұмытпаңыз.